Діңгек жасушасының болашақта іске асуы. Отандық оқымысты Шухрат Металиповтың шеберлік сағаты осындай тақырыпта болды. Мұндай кездесу қаламызда алғаш рет ұйымдастырылып отыр екен. Айта кетерлік жайт, ол әлем бойынша приматқа тұңғыш рет клон жасаған ғалым. Сондай-ақ клондау арқылы адамның діңгекті жасушасын жасап шығарған. Бұл жаңалық медицина саласына түрлі зерттеулерге жол ашпақ. Негізінде біздің зертханада адамға осындай тәжірибе жүргізуге толыққанды рұқсат берілген жоқ. Дегенмен бізге бастапқы жұмысты жасауды айтты. Бұл оңай шаруа емес, оған көптеген зерттеулер жүргізу керек. Сондай-ақ біздің орталығымызда ерікті түрде өзінің ДНК-сын тапсырғандар да аз емес. Қазір біз осыған орай үлкен зерттеу жұмыстарын жүргізудеміз. Естеріңізге сала кетейік, өткен жылы оқу ордасында тұқымдық зертхана ашылған болатын. Енді бұл салада 3 жас маман Америка Құрама Штатына тәжірибе жинақтауға жіберіліпті. Осыған орай профессор Металипов келешекте елдегі әріптестермен бірге қоян-қолтық жұмыстар жасауға ниет білдірді. Осы кісінде жаңағыдай шартқа келсек, біздің жаңа проекттарымыз, жобаларымыз болса, соған араласса, біздің ана PhD докторанттарымыз бар, соған жетекші болатын болса, содан осылай секілді келіп, тағы да лекциялар оқып отырса, университетке үлкен пайда болады деп санаймын. Жиын барысында ол клондау кезінде басынан өткен тәжірибесімен бөлісті. Аталған дәрістің оқылуы болашақ мамандардың кәсіби деңгейін арттыруға септігін тигізетін көрінеді. Азиза Өтеулиева, Дидар Исаев, Алматы телеарнасы.